Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің каналым ұнаса, лайк басып тіркеліп кетіңіз. Бүгін біз печенье сигаретки дайындаймыз. Жасалуы өте оңай, қарапайым. Бізге керек заттар: ұн 400 грамм, қамыр қопсытқыш 1 шай қасық, қаймақ 200 грамм, сары май бөлме температурасында 200 грамм, салмасына вареная сгущенка керек. Електен өткен ұнымызға қопсытқышты салып, екеуін араластырып аламыз. Үстіне бөлме температурасында тұрған сары майымызды салып, қолымызбен крошки жасаймыз. Ұн мен май біркелкі араласуы қажет. Арасында сары май жүрмеу керек. Біркелкі болғаннан кейін қаймағымызды салып, қамырымызды илейміз. Қолыңызға қамыр жабысқан жағдайда кішкене ұнмен тазалап алып қамырымызды илейміз. Қамырымыз дайын. Қамырды тоңазытқышқа салып қойып қажет етпейді. Сол бойда жасай беруге болады. Менде 785 грамм қамыр шықты. Әр қайсысын 26 граммнан өлшеп, қолымызбен домалақтап аламыз. 30 штук печенье шығардым. Таразыға салып өлшеген жақсы, себебі печенье біркелкі әдемі болып шығады. Енді арасына салмасына вареная сгущенка керек. Соны пакетке салып, басын кесіп аламыз. Осылай тестімізді жайып, салмамызды сығып, осылай үстіне жауып, басып, екі жағын жауып ораймыз. Мінекей, осылай сигареткаларымызды рет-ретімен жасап, пергамент төсеп табамызға саламыз. Пешімізді міндетті түрде 170-180 градусқа қыздырып қоюымыз керек. Бетіне жұмыртқа, ештеңе жақпаймыз. Пеште 25-30 минут пісіріп аламыз. Жүп-жұмсақ дәмді печенье дайын. Ыстықтай бетіне сахарный пудра себеміз. Себебі сол кезде дәмді болады.
менің каналым ұнаса тіркеліп лайк басып кетіңіз.